Тегін оқу әр талапкерге қуаныш сыйлайтын, олардың ата-анасы мен мұғалімдеріне мақтаныш сезімін ұялататын жетістік. Бірақ сол гранттан бұрын ойлауға, сараптауға, зерделеуге тиіс дүние бар. Бұл өмір бойы өзіңе азық болатын мамандықты дұрыс таңдау. Осы ретте әр баланың кәсіптік бағдар алуы маңызды. Армысыз қадірменді көрермен, эфирде өмірлік бағдар хабары. Біз бүгін Талғар ауданы Тұзбастау ауылына қарасты номер 13-ші орта мектепке келдік. Аталған білім ошағында кәсіптік бағдар беру қай деңгейде, жас түлектердің таңдауы қандай? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын бірге білеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Ауданы Тұзбастау ауылында орналасқан 900 орынға шақталған номер 13-ші орта мектеп 2014 жылы қолданысқа берілген мектепте дәл қазір 3 ауысымда 2600 бала білім алып жатыр. Олардың 115-і биыл мектепті тәмамдап жаңа өмір жолына қадам басады. Қадамдарын нық болу үшін кәсіби бағдар алуы маңызды. Ал қазіргі жан қалаулары қандай, таңдаған мамандықтар туралы не білет, өз ауыздарынан естейік. Менің аты жөнім Айдарбек Хабиб Марленович. Мен 11-ші Г сыныбында оқимын, 13-ші орта мектепте. Мен таңдап жатқан мамандығым театр және кино актері. Не себепті? Өйткені білмеймін, осы салада өзімнен болашағымды көремін. Өзімде жақсы айналысам осы салада. Жақында Астанаға барып байқаудан пьесаларын байқауынан бірінші орын алып келгем. Және де 4-5 проектке түскенім бар. Тайгер фильм сетін продакшынның пацанский кипиш дейтін сериалына түстім. Ой, полнометражына түстім. Және де 7-ші арнаның бір сериалына түстім. Атын ұмытып қалдым, өкінішке орай. Және де жақында YouTube жоба бар. Система деген. Сәлем социал медиа. Сояқта бір бұзықтың рөлін ойнаймын. Осы жазда жақын арада шоу керек. Жүргенов академиясында өзінің ішіндегі емтиханы бар. 6 критериймен бағаланасың. Этюд, вокал, проза, поэзия, хореография. Сәлеметсіздер ме, есімім Мұрат Қызайзада. Тілек болып табыламын. Және де менің таңдау пәнім тарих. Сәйкесінше мамандығым тарих мұғалімі. Мен осы мамандықты таңдаған себебім мектептен басталады. Яғни менің жетекшім, мұғалімім Даутова Ботагөз апайдан басталады. Яғни ол кісінің маған деген берген тәлімі, тарихқа деген маған ашқан махаббаты, мен үшін тарихты өте керемет жеткізетін болатын. Сол үшін де мен осы саланы таңдап отырмын. Жалпы педагогикаға кішкентай кезімнен жаным жақын. Сол үшін мектебіміздің аудандағы ең білікті маман ретінде Ботагөз апайдан алған тәлімі мен үшін өте керемет. Себебі өте қатты бағалаймын. Сол себепті осы педагогиканы таңдап отырмын. Мен педагогика саласында мектепте ғана емес, университетте жалпы жас ерекшелігі қатты қамтылмаған жерлердің бәрін жұмыс істегім келеді. Себебі 40 жастағы немесе 30 жастағы адамдар бар ғой, олар да оқығысы келеді. Мен сол кісілерді дамуға жетелегім келеді. Мен жалпы 4 университетті таңдап отырған жоқпын. Мен көзім тек қана Қазақ ұлттық университетіне түсіп отыр. Нақты мақсатым осы жер. Осы жерден білім алып, осы жақтан маман болып шыққым келеді. Мен үшін жалпы жұмыс бітіргеннен кейін нақты бірден мамандығымды таңдап, осы жолда жұмыс істегім келеді. Дайындығым қазіргі таңда өте жақсы. Себебі мен курстарға емес, мектептегі мұғалімдерге жүгініп жатырмын. Себебі ауданымыздағы ең үздік мұғалім менің мұғалімім болғандықтан жеке мені оқытып даярлап жатыр. Саламатсыздар ма? Менің есімім Бағдәулет. Мен Талғар ауданы Тұзбастау ауылы 13-ші орта мектепте білім алушымын.
11-ші B сыныбында оқимын. Менің таңдаған мамандығым ол ұшқыш. Ұшқышты таңдаған бас себебім өзім деген семьямда авиаторлар болмаса да, авиацияға жақын адам болғаннан кейін енді кішкентай кезімнен бастап үйде деген өзімнің самолеттер жасап, самолет деген лампочкалар қойып, және де самолет жайлы ойындар жақсы ойнаған жақсы көретін. Сонан бері асықпай ойнап поступилкам қалыптасып келетін профессия болып табылады. Бұл профессияға келу себебім менің деген өзім шетелде көп саяхаттаған жақсы көремін. Енді өзім тұрақты адам болмағаннан кейін жан жақта жүргенді орысша айтқанда предпочитать етемін. Енді бас себебім нақты осы. Және де ата-анама деген басқа да скидкалар бар, басқа елге қыдыруға деген секілді сол жағын қарастырған. Ұшқыш болу үшін мен деген қалада курстарға барып жүрмін. Және де мектепте өзімнің пән мұғалімдерім физика, математика бағытында өте үлестерін жақсы қосуда. Қаңтарда алған балым 80 балл болды. Қазіргі, енді бастамасына жақсы. Егер уже мамыр айларына, шілде айларына қалғанда 90-нан асырам деген айтады. Ұлттық бірыңғай тестілеу десе, кез келген оқушының жүзінен үміт пен күдікті байқауға болады. Себебі мектеп бітіруші түлек ертеңіне еленгеп отыратын айқын. Десек те, дәл қазір көріп отырған оқушыларыңыз ол жағын еш алаңдамайды. Өйткені ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырмайды. Себебі жас түлек Алишер Аршабеков Қазақстаннан бірнеше шақырым жерде орналасқан елде білім алғысы келеді. Ал ол жерде ұлттық бірыңғай тестілеудің маңызы жоқ. Тек тіл мен еріп тиісті құжаттарды талапқа сай тапсырып, тәуекел ете білсе болғаны. Логистика деп аталатын мамандықты игергісі келетін жас түлек Еуропаның ең көп сұранысына айналған Чехия мемлекетін таңдапты. Мен Аршабеков Алишер, Талғар ауданының Тұзбастау ауылының номер 13 мектебінің 11 сынып оқушысымын. Логистика таңдаған себебім, логистика қазіргі таңда Қазақстанның жер шарында орналасу орны логистикада өте тиімді. Себебі біздің жан-жағымызда логистикада өте қатты дамыған елдер Қытай, Ресей және де Каспий маңайы бізге өте көп ресурс береді. Каспий теңізі арқылы бізден көптеген мемлекеттерге шыға аламыз. Және де логистика саласы өзі алушы мен жеткізуші және де соны қабыл алушы. Біз логистика дегеніміз, логистар солардың посредниктары. Және де тавардың тиімді және қолайлы жетілуі получательдің ыңғайлы келуі логистар арқылы. Ұлттық бірыңғай тестті тапсырмаймын. Оның орнына мен деген Чехия мемлекетін таңдадым. Чехия мемлекетінің Прага қаласында ЧВУТ деген университетіне түсуді көздеп тұрмын. Оған түсу үшін солардың тілдерін белгілі бір уровеньге дейін оқып, және де ішкі емтихандарын тапсыруға дайындалып отырмын. Қазақстанның дүниежүзілік нарыққа енуі үшін кәсіби логистердің даярлануы маңызды. Табысты кәсіпорынды дамыту осы мамандарсыз мүмкін емес. Сол себепті Алишер шетелде білім алу арқылы тәжірибелі маман атанып, елге оралатынын айтады. Оған қоса Азия мен Еуропаны қосып тұрған Алпауыт компанияға жұмысқа орналасып, еліміздің логистика саласын алға жетелеймін дейді. Өзім таңдаған оқу орнымда көптеген компаниялармен бірге жұмыс жасайды. Олардың ішінде Шкода, машина өндіру саласы, және де Hyundai, Honda, және де бізде Қазақстанда Азия Фрейт деген компания бүкіл Азия бойынша қамтамасыз етеді. Еуропа елдерімен бірге жұмыс жасайды. Олардың ішінде DHL, Globalink деген компаниялармен жұмыс жасайды. Болашақта
Өзім осы Азияфрейт компаниясында жұмыс жасаймын деген ойдамын. Оқуымды бітіргеннен кейін. Себебі Азияфрейт компаниясынан өте жоғары потенциал көріп тұрмын. Қазақстанның бүкіл Европа және Азияны қосып тұрған компания. Мамандық таңдау жоғарғы сынып оқушыларының ғана емес, олардың ата-аналарының да мәселесі. Себебі ата-ана ойы бала үшін әрқашан маңызды. Сол себепті бүгінгі бағдарламамызда Алишердің анасы болашақ мамандығы жайлы шетелде білім алу туралы өз ойын білдірді. Бақтыгүл апайымыздың айтуынша, Алишер болашақта шетелде қалып қоймай, міндетті түрде отанға оралады. Қазақстанда шетелдік тәжірибенің озық үлгісін көрсетеді дейді. Мен Алишердің анасы Бақытгүл есімім. Алишер осы логистика мамандығын, жүк тасымал мамандығын өзі таңдады, бірақ көп ойланды. 2 жыл сұрайтын күнде мен кім болам деп, қандай мамандықтан дайым деп. Бірақ өз еркімен бердім, кім болам дейсің, қандай оқу оқимын дейсің, мен соның бәрін сені қолдаймын, бірақ өзің таңдауың керексің деп. Мен өзім логистика мен кеден құжаттарын ресімдеу жұмысымен істеймін. Кішкентай кезінен ол қасымда жүретін, мектептен кейін қасымда жүретін, сол кезде менен сұрады, сен жұмысың қандай, не істейсіздер? Сол кезде айтып түсіндірдім, бүйірде тек қана бір тал білім емес, тіл білу керек деп оны түсіндірдім. Сонда қазір 11-ші класта мамандық таңдағанда айтты, мен осы жолды таңдаймын, маған осы ұнайды, мен осыны жұмыс істеймін деп. Ақ жол оларға. Өздерінің армандарына, болам деген мамандықтарына экзамен тапсырып, сол мамандықтарына оқу, үлкен жоғары оқу орындарына түссе, соған тілектеспін. Номер 13-ші орта мектептің басшысы Мадияр Азамбаев. Дәл қазір 2023-2024 жылғы түлектерінің қанатын қатайту үшін кәсіби бағыт-бағдар беру жобаларын түсіндіруде. Оған қоса жас түлектердің нәтижелерін саралап, өмірлік мамандықтарын таңдауға байланысты ой бөлісуде. Ал бұл жылдық жоспар жұмыстарынан бөлек номер 13-ші орта мектепте қандай шаралар атқарылуда? Мектеп басшысы өз айтып берсін. Жоғарғы оқу орындарынан өздерінің оқуларын үгіт насихат жүрінде агитация дейді ғой, сондай ретінде жүргізіліп оқу орындарға шақыруға келеді. Бізде 9-шы класс, 11-ші класстарды бітіруші класстарды соларда шақырылып оқуға өздерінің мамандықтарына таңдаған оқушылар мамандықтарын таңдаған жайында сол жерде сұрақтар алып, сұрақтар арқылы өздерінің дайындықтарын жүргізіледі. Бізде жалпы ата-аналар қолдау орталығы ашылған осы жылдарында бізде ата-ана, оқушы, ұстаз үш одақты бірлесіп жұмыс жасалынады. Алдында да жалпы жүргізіліп жатыр. Бізде ата-аналарға арналған белгіленген бөлме бар. Ата-аналармен бірлесіп отырылатын. Бұл жерде әртүрлі ата-аналар мысалға әр мамандық ретінде тоже жерде өздері ескертіле кетеді ата-аналар. Енді биылғы осы мен мектебімде бітіргелі отырған 115 оқушымызға тілегімізге жалпы алдағы бітіріп өздерінің таңдаған мамандық оқу орнына түсуіне тілектеспін. Жоғарғы оқу орнына түссін, жоғарғы бал жинап, жоғарғы оқу орнына көрінсін деп тілегімді білдіремін. Құрметті жас түлек, өндіруші мен тұтынушы арасындағы айналымды оңтайландыратын логистика маманы болу үшін қайда оқып, қандай қасиеттерге ие болу керектігін білесіз бе? Елімізде логистика мамандарын қай жерде дайындайды және олардың ай сайынғы жалақысы қандай? Экранға жақын отырыңыз. Бүгінгі бағдарламамыз логистика мамандығы жайлы болмақ. Ең алғаш логистика мамандығына сипаттама бере кетейік. Логистика
логистика, корпорация, компания, зауыт, фабрика секілді кәсіпорындардың жасап шығарған тауар өнімдерін бір нүктеден екінші нүктеге жеткізумен айналысатын сала. Ол тасымалдау, мүліктеу, қоймалау, қаптамалау және қауіпсіздік сияқты құраушылар бірлесуін қамтиды. Логистика саласына жер, әуе, кеме, теміржол секілді тасымалдау көлік түрлерін жатқызамыз. Мақсаты қысқа мерзімде жеткізу. Мүліктің сапасын жоғалтпау және өндірістік қуатты жоғарғы деңгейде пайдалану. Мамандық жайлы түсінікті болса, енді ұлттық бірыңғай тестілеу мен түсу кезіндегі кезеңдер жайлы айтайық. Қазақстанның жоғарғы оқу орындарына қабылдану кезінде мектеп бітірушілер белгіленген пәндер тізіміне сәйкес ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырса жеткілікті. Ол әрине математика және география пәндерін тапсырады. Одан бөлек оқу сауаттылығы, математикалық сауаттылық және Қазақстан тарих пәндерінен кемінде 5 балл алуы қажет. Десек те, грант иегері атану үшін барынша жоғарғы балл алу маңызды. Статистикаға назар аударатын болсақ, бұл мамандыққа 2021 жылы 109 баллмен, 2022 жылы 109 балмен, 2023 жылы 108 балмен грантқа түскен. Демек, әр жылы шекті бал әр түрлі өзгерген. Сол себепті барынша дайындықты шыңдағаның жүрен. Мектеп оқушылары арасында ұлттық бірыңғай тестілеу кезінде жіберетін қателіктері біршама. Олардың бірі әрине таңдалған мамандықтар тобының кодын білмеу және шектік балды сараламау. Бұл сіздің грант иегері атануыңызға тікелей әсер ететін элементтер. Сол себепті логистика мамандығына сай білім беру тобының кодын және шектік балды ұсынамыз. Логистика білім беру тобының коды V095. 2023 жылы грантқа шекті бал, яғни осы мамандыққа грантқа түскен ең соңғы оқушының балы 108 балды құраған. Жалпы бұл мамандыққа 2023 жылы 298 грант бөлінген. Бұл тек жалпы грант конкурсында ойнатылған грант саны. Республикамызда 18 университет логистика мамандарын даярлайды екен. Таңдауыңыз өндіруші мен тұтынушы арасындағы айналымды оңтайландыратын мамандық болса, онда бірден жоғарғы білім алуға өтініш бере аласыз. Ал өтінішті қабылдауда рейтинг басында мына оқу орындары тұрады. Алғашқы орында Мұхамеджан Тынышбаев атындағы Қазақ көлік және коммуникациялар академиясы, ал екінші орында Алматы қаласында орналасқан Тұран университеті. Үздік үштікті Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті аяқтап тұр. ...2023 жылы Қазақстандағы логистердің нақты жалақысы қанша екені әртүрлі факторларға, соның ішінде жұмыс тәжірибесі, білімі, жұмыс аймағы, компанияның көлемі мен түрі сияқты әртүрлі факторларға байланысты болып келеді. Орташа алғанда, бастапқыда логист мамандар айына 100 мыңнан 200 мың теңгеге дейін жалақы алады. Тәжірибесі мен біліктілігі артқан сайын логист табысы артып, айына 300 мың мен 500 мың теңгеге дейін жетуі мүмкін. Сонымен қатар логист мамандары бонустар мен қосымша ақша табалап, сондай-ақ кейбір жағдайларда іссапарлар мен қосымша жұмыс уақыты үшін өтемақы ала алады. Қадірменді көрермен, бүгінгі бағдарламамызда логистика мамандығына жан-жақты сараптама жүргіздік. Олардың жалақысы қандай, нарықта қандай сұраныста, қай оқу орындары логистика мамандығына ақтап. Осы және өзге де сұрақтардың қамтыдық. Жалпы әр бала кәсіптік бағдар алуы керек. Бағыты түзу баладан маман ғана емес, майталмандар шығады. Бүгінге осы, сіздермен болған Мәди Мәлік. Келесі аптада кездескенше аман сау болыңыздар.